Биыл Ұлытауда киіктің нөпірі қалың. Әсіресе облыстың бетпақдаламен шектесетін Жаңарқа ауданында ақбөкендер ауыл іргесіне дейін жетті. Мамандар мұндай жағдай ашатұяқтылар миграциясының сақталмауынан болып отырғанын айтады. Киіктер арқаның Алтай қысында оңтүстікке қарай жылыстайтын. Биыл темір жол бойындағы сымдар мен биік үйінділерден өте алмай оңтүстік аймақтарға кешігіп жатыр. Сондықтан киіктер үшін аса қауіпті аймақ саналатын темір жол бойындағы торлар ашылып, жолдары қардан тазартылды. Бұл жұмыстарды Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің инспекторлары, Охотзоопром мекемесі және облыстық басқармалардың мамандарымен бірлесе атқарды. Бүгінде Жаңарқа ауданында мониторинг бойынша 35 мың бастай киік шоғырланып жүр. Киіктің өзінің іс салған жолымен зерттеп, сол жерден жол ашылды негізі, темір жолдың 200 метрге шама жерден. Охотзоопром инспекторларымен және де біздің инспекция қызметкерлерімен бағыттап, сол жерлерден, ашық жерлерден өтетін боламыз.